BTS The Comeback Live Arirang Netflixте көрсеткен концертін көрдім BTS-тің, тікелей эфирден көрсетті Netflix, Хамун деген алаңда көрсеткен еді, концертін берген еді Сеулде. Мінекей, көптен кейін оралғаны. BTS-тің концерті өте қатты ұнады, басынан соңына дейін көріп шықтым. Сондықтан да концерт ұнағаннан кейін осы концертті аударғым келді. Мен аудармамен айналысамын. Кезінде One Fun тобы деген болды, әлі де бар негізі. Қазақша субтитрмен дорамалар шығарамын. Одан кейін Сақ студияда дорамаларды мен аударамын, қыз жігіттер дыбыстайды. Сондықтан да ойлана келе осы концертті аударған едім. Бізде дыбыстаушылар дыбыстады. Сондықтан да қазақша көруге кеңес беремін. Сақ студияға тіркеліп қойыңыздар. Сәлем, Сеул! Біз оралдық. BTS-тің камбэгі қалай сіздерге? Альбомында қай ән ұнады, жазып кетіңіздер. Маған, әрине, Swim деген ән өте қатты ұнады. Swim, swim, water falling off your skin. Swim, swim. Сондықтан да армилерден пікір күтемін.